Арманда. Мотивациялық медитация. Сіздермен бірге Назиля Слямқызы. Мен сізге маңызды нәрсе айтқым келеді. Мен сізге арманда дегім келеді. Арманда. Балалық кезіңде ешқандай кедергісіз армандадың ғой. Тура солай арманда. Ашық жүрекпен, шын көңілмен арманда. Армандар орындалмайды деген сөзді ешкім ешқашан айтпағандай ойла. Арман орындалмайды деген бекер сөз. Егер арман сенікі болса, міндетті түрде орындалады. Егер сенсең, егер алға ұмтылсаң, орындалмайтын арман жоқ. Арман жігерлендіреді, қанаттандырады, алға жетелейді. Арман сені жатқан жеріңнен тұрғызады, жүрегіңді күшке толтырады, сені бақытты етеді. Адам жаман нәрсені армандамайды. Арман саған қанат бітіреді. Арман сенің мақсатыңа апаратын жарық сәуле. Армансыз сен жан-жағыңды көрмейтін соқырсың, сезбейтін мәңгүртсің, естімейтін саңыраусың. Армансыз сен қайда бағытталып бара жатқаныңды да білмейсің. Әйтеуір қалықтап жүріп, желге қарай ұшасың, солай қонасың. Сен құйынның ортасында адасқан күйде боласың. Кеме сияқты өмір атты ашық теңізде жүзуге үйрен. Арманда. Арманыңды өз кемеңнің желкені етіп желбірет. Арманда, арманыңды ту етіп ұста. Ойланып, саналы түрде өмір сүр. Бар күшіңмен жақсы өмірге аралас. Арманда. Тек қана арман біздің өміріміздің мәні. Бұл өмірге таңнан қара кешке дейін жұмыс істеу үшін келген жоқсың. Бұл өмірге жақсы өмір сүру үшін, қызығына тоймау үшін келдің. Өмір өте ғажап. Армандаған адамға өмір сондай керемет. Арманда да жан-жағыңа көз сал. Өмір қызыл, жасыл түрге енген. Әдемі. Адам бұл өмірге армандау үшін келеді. Біздің жануардан, барлық тіршілік иелерінен айырмашылығымыз да сонда. Адамдар ғана армандарын жүзеге асыра алады. Адамдар ғана арманына жетеді. Адам ғана арманы үшін күресе алады. Біз бұл өмірге жақсы өмір сүру үшін, бір нәрсе ойлап шығару үшін келдік. Арманның үлкені, кішісі болмайды. Аз болса да еш нәрсеге алаңдамай арманда. Еш нәрсеге байланбай, еркін арманда. Ойлаған арманыңды жүзеге асыр. Арманыңды ренжітпе. Бұл өмір армандардан құралған. Арман болмаса бәрі бекер. Арманда. Өз арманыңды тізгіндеп айырылма. Арманыңнан алыс кетпе. Өз арманыңды жүзеге асыр. Өзің жүзеге асырмасаң, сен үшін басқа біреулер жүзеге асырады. Сол кезде арманың өледі. Ол кезде сен басқа біреу үшін өмір сүретін боласың. Басқа біреудің арманын орындайсың. Сен осыны қалайсың ба? Ішіңдегі екінші өзің басқа біреу үшін өмір сүрме. сүріп жүрме, ойлан. Осы жерде аялда, терең тыныс ал, жан-жағыңа қара, арманыңды ізде. Жоғалтып алдың ба, тап. Сен бәрібір армансыз алысқа бармайсың. Сен бәрібір армансыз жақсы өмір сүре алмайсың. Уақыт өткізбе. Арман сенің құнды дүниең екенін есіңе түсір. Ойлан, уақыт сенің ең құнды дүниең. Уысыңнан шығарма. Әр минут, әр сағат үшін ертең жауап беретін боласың. Артыңа қарашы, не бітірдің? Не үшін өмір сүріп жүрсің? Уақытты текке неге кетірдің? Неге зая кетірдің? Өйткені сен бұрын армандағансың. Өскенде ол арманыңның бәрі қайда кетті? Өйткені сен өсіп кеткенсің. Өмірге араласқан кезде арманыңды жоғалтып алдың. Жоғалтып алғансың. Арманыңды кешікпей іздеп тап. Көп адамдар қиялданба, армандамай тура іске көш дейді. Өтірік. Тура істі не үшін бастап жатырсың? Сен үшін мәні бар ма? Біреу үшін істегеннен жалықпадың ба? Арманда, қай жерде тұрсаң да, қандай қиын жағдайда болып, қандай іс басыңа түссе де, арманда. Өз-өзіңнен сұрап біл. Өзіңнің нені қалайтыныңды біл. Дәл қазір баста. Қазір армандар орындалатын ғасыр. Үлкен-үлкен армандарды жүзеге асыр. Арманда, ешқашан арманыңды жоғалтпа. Сен міндетті түрде арманыңа жетесің.